Адам ағзасын арам қандардан тазартуға болады. Бұл әдісті хиджама деп атайды. Ол қандай ауру және де пайдасы қандай, тіпті қарсы көрсетілімдері бар ма? Осы сұрақтарды бүгін келген меймандарымыз жауап беретін болады. Амансыздар ма, қымбатты телекөрермен? Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде сіздерді асыға күтетін сағат 12:00-де желдер 103 бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Айбану Байнақ және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Ендеше студиямыздың қонақтарымен танысып болыңыздар. Сермағанбетова Жұлдыз Маратқызы, косметолог эстет және де хиджама маманы, және де Батыр Жарас Қайратұлы, фельдшер, Марат Оспанов атындағы медицина университетінің 5-ші курс студенті. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы, керемет. Я қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Мінекей бүгін хиджаманың пайдасы туралы, сүліктің бізге қандай әсері бар, иә, сол турасын әңгіме өрбітеміз. Және де хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да хабарлаймыз. 22-11-55 байланыс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді, және қаламыздың коды 871-32. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің хаттарыңызды аудио немесе жазба түрінде де жолдасаңыздар болады. Ең алдымен әріптесіміз дайындаған бейнематериалға назар аударайық. Соңғы жылдары біздің қоғамда емделудің хиджама деп аталатын жаңа түрі пайда болды. Халық арасында кеңінен таралған емшара ағзаны арам қаннан тазартады деген пікір бар. Хиджама ежелгі дәстүрлі медицинаның бір түрі. Бұл емнің мақсаты адам ағзасындағы ет пен терінің арасындағы арам қанды шығару. Аталған процедура аурудың түрі мен диагнозына байланысты жасалады. Хиджаманың жалпы қандай пайдасы бар екенін арнайы маманымыздан сұрап көрдік. Хиджаманың біраз пайдасы бар, емі бар. Көбінесе аурулардың бірі ол енді адамдардың давлениесі жоғары адамдар көбірек келеді. Шайны айсықандырозы грежі деген сақты емдері көп нәрседен емделуге болады. Қазіргі таңда хиджама емі жоғары сұранысқа ие болып келеді. Оған адамның аурушаң, иммунитеттің төмен болуы, оның тамақтануы мен экологияның да үлкен әсері бар. Соның барлығы біздің денсаулығымызға, ағзадағы қан айналым жүйесіне келіп тіреледі. Дертіне ем іздегендердің көбіне жүгінетін ем түрі хиджаманың бүгінгі нарықтағы орташа бағасы қандай және оның қандай кері әсерлері бар екенін маманымыздан сұрап көрдік. Ешқандай да хиджаманың кері әсері жоқ. Бұл организмдегі шлақ, токсин, бұздарды алатын боласын, ешқандай кері әсері жоқ. Оталықтан жалғыз тек хиджама емес, шөппен де ем алуға болады. Шөптің біраз түрлері бар. Бұл енді көбінесе әйел адам мен ер адамның, простатитке ем алуына шөптер бар. Шөптер араластырылған әйел адамға да дәл солай. Хиджама көптеген аурулардың алдын алады, бірақ дәстүрлі халық емін алмас бұрын арнайы медициналық білімі бар мамандардың көмегіне жүгінгеніңіз абзал. Жалпы осы асихондроз ауруымен осы 3 айдан бері мазалап келе жатыр. Кейіннен таныстарымнан хиджама емі, хиджамамен емделу жолдарын естіп, бір айдың көлемінде хиджама алып, қазір міне мен денсаулығым 100% жақсарды деп айта аламын. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол іздеңіздер. Диана Танатова, Миржан Аманжолов, арнайы желіде 103 бағдарламасы үшін. Я жаңа бейнематериалды көрсеттігенде дәрігердің кеңесінен байқасақ, арам қандардан тазартуға болатын осы хиджама әдісі. Толығырақ енді өздеріңіз айтып өтсеңіздер. Хиджама дегеніміз не? Мен бастайын. Рахмет шақырғандарыңызға. Бүгінгі бағдарламада барлық сұрақтарға ашық жауап қайтаратын боламыз. Хиджама деген қан алу. Выводится жаңағы шлаки дедік, токсины дедік, холестерины дедік, соль дедік. Вакуумный банка арқылы өзің атлас точкалары бар. Сол атлас точкалерге количество банк тоже ограничено. Банкілер қойып жаңағы ласқанды тазартамыз. Хиджама өте пайдалы барлығына деп айтуға болады. Бірақ та өзінің жаңағы нулары да бар. Әрине, қарсы өрсетілімдері болады. Болады, иә. Жасына қараймыз. Хиджама арқылы остеохондрозды жақсы емдейді. Көбісі остеохондрозға байланысты келеді. Сосын жаңағы артериальное давление жоғары адамдар көбінесе жолығады. Жаңағы артрит, артроз кімді мазалайды, аяқ ауруына байланысты. Сондай кісілерде көп келеді. Шифасы бар. Хиджаманың кері әсері жоқ, оны біз 100% айтамыз. Хиджаманың тарихына келетін болсақ, бұл деген сүннет
көбісі білетін болса, бұрын үлкен әжелеріміз айтатын болатын, бұрын бізді банкамен емдейді деп, есіңізде ме? Банка қойғанда, тек қана салқын шығаратын банка. Қазіргі банканың біз айтамыз, отымен тұтатады ғой, қазіргі баночкалардың жаңағы пайдасы бізге салқын шығарады, жаңағы қанды тазартады да. Жаңағы айтатын болсақ, выводится ласқан и жаңағы біздің ағзамыздағы венозная кровь обновляется. Сізде қосатын болса, тер астындағы қандарды алу арқылы біздің қан айналым жүйесін жақсартады. Бұл жерге свежесть береді, қан айналым жеті жақсарады жеті одан. Енді қай затында көп қолданса кері әсер болады ғой, артық шамадан тыс қолданса. Енді хиджаманда шамадан тыс қолданып, яғни өзінің точкаларына арнайы маман жасамаса, ол да кері әсерін беріп кетуі мүмкін. Негізі көп жағдайда енді артериалды гипертензия 80% сол мен буын аурулары көп кездеседі. Өйткені бұл сол қан айналымын реттелу үшін жұмыс жасағандықтан, ол қанды шығару арқылы адамның организмі жақсы жұмыс жасай бастайды. Яғни организмге свежий қандар, свежий ферменттер бөліне бастайды. Сол арқылы енді емдік қасиеті зор. Солға адам ағзасында 7 литр қан болса, оның 2 литрі біздің жаңағы капиллярды қанымыз, кожаның астындағы, ол қан айналым жүрмейді. Ал қалғаны біздің жаңағы венозная кровь. Сол капилляр қанымыз имеет свойство жаңағы стареть дейміз ғой, тұрады да, соған жиналады жаңағы. Кислород бар, ауамыз таза емес, питаниямыз бар, тамақтануымыз дұрыс емес. Қазір қозғалыс аз ғой, әрі. Иә, сосын жаңағы физический нагрузка жоқ. Сондықтан ол қан имеет свойство стареть дейміз, кровь. Но не все об этом знают. Сол лас қанды алып тастағаннан кейін банка арқылы жаңағы қан айналымымыз дұрысталады. Хиджамадан кейін көбінесе пациенттер, науқастар дейміз өзін қалай сезініп жатады? Өте жақсы. Себебі бір келген пациенттер қайта оралады. Көп жасауға болмайды, өзінің жаңағы уақыты болады. Уақыт аралығы бар керек пе, қалай болады? Мысалға жаңағы по точкам дейміз, банкаларда точкалары бар, қоямыз. Мысалға лечение по дням дейміз. Бір күні мысалға 8 банкадан артық қоюға болмайды. Себебі не переусердствовать количестве банок дейміз. Себебі адам өзің жаңағы самочувствиесі нашар болып қалуы мүмкін да. Слабость, сонливость алып келуі мүмкін. Сол үшін демалып, мысалға арасына бір күн салып, үш күн салып лечениесін бітірсе, сосын 6 айдан кейін келуге болады. Бұл ай сайын келу деген ондай жоқ. Арасын жиі қылмай, но аурудың асқынуына байланысты. Егер сол ауру мазалайтын болса, онда жиірек арасына күн салып салуға болады. А егер былай бизнеске айналдырмау керек та, негізі емдік шарада қолдану керек. Көп жағдайда енді қайта-қайта шақырта береді, сала береді. Ол жері, қате. Не переусердствовать количестве банок, не переусердствовать жаңағы насечках дейміз, жаңағы жасайтын насечкаларымыз да қатты не болмау керек. Түсінікті. Енді қандай аурулар бар адамдарға қолдануға болмайтын кезде, осы жаман жасатуға болмайтын сәттер болады ғой енді бір, жүкті әйелдерге немесе басқа да бір үлкен аурулары бар адамдарға ма? Хиджаманы, яғни жүктіліктің алғашқы триместрінде жасамаған абзалырақ, яғни көп жағдайды жасатпайды ондай жағдайда. Және жаңа тромбоцитопения, ликоз дейтін аурулар бар, яғни қанның тұтқырлығы, қанның құрамындағы тромбоциттердің төмендеуінен, яғни жараның орны бітпеуіне байланысты, яғни жараның орны тромбоциттер шоғырланбайды, жаппайтын болғандықтан ол науқастарға, яғни жасатпаған абзал. Кішкентай балдарға, яғни мазаланбайтын аурулармен оларға жасатпаған жақсырақ. Қан қысымы жоғары немесе төмен адамдарға? Қан қысымы төмен, мүлдем төмен адамдарға жасауға болмайды. Қан қысымы жоғары кезде, яғни көмегі бар оның. Қан қысымы жоғары адамдар келеді көп жағдайда, оларға көмегі тиеді енді. Негізігі жасөспірім шақтардан, кішкентай балаларға сірә болмайды ғой. Дегенмен қанша жастан бастап сіздердің өздеріңізге тәжірибелеріңізде болды ма келген балалар? Маған енді 18-ден жоғары келді, одан төмен келген жоқ шығар. Маған 9 жастан бастап келеді балдар. Көбінесе аллергия. Аллергияға жақсы пайдасы бар. Тоже аллергияның жақсы емдейді. Сезонная аллергия. Сосын астмамен келген 12 жасар бір қыз бар. Өте жақсы нәтиже. Сосын қызы келді, мамасы келді. Содан кейін мамасы менен оқып
өзі қазір хаджам. Я себебі семьясының барлығына шифасы тиіп, қызының результатын көргеннен кейін өзі оқып алып, қазір хаджам маманы бізде. Түсінікті, біздің өңірімізге де бұның келгені көп уақыт бола қойған жоқ. Дегенмен бұрын сонда айтып жатырмыз ғой, банкамен емдейтін сәттеріміз болды. Дегенмен мына қан шығару кейіннен келді ғой. Негізгі тарихыда оның тереңде жатыр. Әрбір тіпті хиджаманың өзіндік бір мәні бар деп жатады. Соған тоқталсақ. Бұл жаңа айтып кеткендей сүннет. Бұрын біздің пайғамбарым саллаллаху алейхи уассалам медицина болмаған жағдайда жаңағы осы хиджамымен емделген. Да, бізде хадис бар, да? Иә. Қазір біз байланысқа қосылып жіберейікші, бір көрерменіміз хабарласып жатыр екен. Тыңдап алайық сұрағын. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирде. Сіз? Есіміңіз? Алло. Аха, саламатсыз ба, аха. Сұрағыңыз болса, қоя берсеңіз болады, аха. Сұрақ болғанда былай. Мына қарындасымызға мысалы тұрмын, қара суреттер, ана қызына деген оқшаны қосты ғой. Жақсы, ағасы. Рахмет, ескереміз. Рахмет. Я расымен өткені сирен көбінесе орыс тілінде оқып жататын сәттер болады ғой, қымбатты көреме, және де түсіністік танытсақ, иә. Барынша мүмкіндігінше қазақша ақпараттар, мағлұматтар ұсынайық, иә. Түсінікті. Енді мына хиджаманы жасамас бұрын қандай да бір сынамалар тапсыру қажет бола ма? Соған тоқталсақ, нені ескеруіміз керек? Арнайы бір сынамалар тапсыруға жет бола ма? Мысалға, 70 жасқа дейінгі пациенттер, иә? Мысалға, 70 жастағы апаларымыз, әжелеріміз келетін болса, міндетті түрде қан қысымын біріншіден, иә? Білеміз, өлшейміз жаңағы қандағы сахар, иә, жоғары емес, соны білу керек. Өздері білмей жатқан кезде біз кеңес береміз, терапевтке барып, жолығып, анализдерін тапсырып, терапевттен рұқсат алып, содан кейін келгендері жөн. Немесе анализді алып келеді, өзіміз қарап. Әрине, міндетті түрде алдын ала анализ тапсыру қажет болады, иә? Содан кейін барып тағайындаумен ғана осы хиджаманы алуға кеңес бересіздер. Кеңес береміз, иә? Түсінікті. Енді қандай ауру түрлеріне хиджама пайдалы, немесе қандай ауру түрлеріне болмайды, қарсы көрсетілімдеріне тағы да бір тоқталсақ. Қарсы көрсетілімдер жаңағы лейкоз, лейкемия, тромбоцитопения, яғни қан ауруларына көп жағдайда қарсы көрсеткіш. Және көбіне жара орындарына, яғни некроздалған жерлерге, өлеттенген жерлерге салуға болмайды. Жаңағы меңнің орнына өткен ол жерлерге үлкен веналар шоғырланып, яғни қан таратады. Сол меңнің орнына, жаңағыдай жаралардың орнына салуға болмайды. Ал көп жағдайда енді 90% көбіне келетін жаңағы артериалық қан қысымы жоғары науқастар, буын ауруларымен, жаңағы роликте айтқандай остеохондроз ауруларымен ауыратын науқастар келеді. Сол жандарға, яғни көмегі көп тиеді. Олар өздеріне көмек тигендіктен, олармен жиі хиджамамен олар қолданады. Түсінікті. Енді мына банкілер, иә, жаңағы айтып өткендей, банкілер арқылы індет жұқтырып алу қаупі? Қаупі жоғары. Өйткені мен өзім медицина саласында оқыған, гематология қан, ең алғашқы ауру жұқтырудың бір жолы қан арқылы. Өйткені гепатит, Б, С, әртүрлі гепатиттің, ВИЧ инфекциялары, қанмен тарайтын көптеген инфекциялар ол банк арқылы шығады. Өйткені қан арқылы. Иә, қан арқылы, қандағы банкілер, өйткені оны арнайы растворларға салып тазартпаса, арнайы ультракүлгін сәулелерден өлтірмесе, енді оған көп уақыт кетеді ол процедураны істеу үшін. Көп жағдайда негізі каждый адамда өзінің банкісі болған. Әрине, жеке адамның өзінде бір банкалары болады, иә? Ато жаңағы қауіп алуы мүмкін, ауру жоқ, қауіпі көп болады. Түсінікті. Бір адамға негізі қанша банка беріледі? Бір упаковкада, упаковкасымен алады, 12 банка бар. Әр адамның жеке өзінің банкасы болған дұрыс. Процедурадан кейін жуып, стерилизацияны жасап, өздерімен алып кетеді. Өзінің емінен кейін өздерінде болады. Келесі келген кезде өздері алып келеді. Біздің жұмыста барлығы стерильні болу керек, мысалға. Жасайтын алмазымыз, одноразовы, простыня, шапочка, барлығы перчатка, ватный диск деген сияқты, барлығы стерильні.
Түсінікті. Қымбатты көремен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің хаттарыңызды қалдырсаңыздар да болады. Және 22-11-55 баланс нөміріне осы сұрақты, осы тақырып төңірегінде сұрақтарыңыз болса, хабарлассаңыздар да мархабат, сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Және де тағы бір, я, осы шығыс медицинасына кең тараған тәсіл бұл сүлік салу. Екеуінің де айырмашылығы ара жігін ажырата аламыз ба? Айырмашылығы неде? Я гирудотерапия сүлік салу, яғни. Гирудотерапия хиджамадан айырмашылығы ондай қатты жоқ. Екеуі де қан сору процесі. Хиджама ол теріні тілген кезде оның эпителий қабатын тілу арқылы жүргіземіз. Өйткені ол капиллярларға жеткенмен ары қарай венозный қандарға, терең бұлшық етті қандарға жеткізбейміз оны. Ал геруден терапия ол геруден тісі 1-2 миллиметрге шейін. Енді как тірі ине деп айтады ғой қазақта. Тереңірек соратын болғандықтан оның бір жағынан ізі де шамалы хиджама қарағанда қалады. Сосын сору тереңдігі де жоғары болады. Ол өзі айтып тұрғандай герудотерапия ол өзінің тілі тісінің терең жетуіне байланысты. Сол геруден ферментін герудофаза дейтін ферменттерді жіберу арқылы ерекше оның несі. Хиджамадан ерекшелігі. Ол өзінің сілекейін жіберу арқылы пайдалы. Хиджамада біз тек токсиндерге, шлактарға толы қандарды аламыз. Сол арқылы реттейміз, қан айналым дұрыстығын, жақсаруын. Ал герудотерапия ол сонымен бірге қатар геруден ферментін жіберу арқылы қанның қоюлануын алдын алады, қанның сұйылтылуына жақсы әсер етеді. Сонымен айырмашылығы. Айырмашылығы сонда, иә. Және де біздің әртесіміз дайындаған тағы бір мини-материал бар екен, толығырақ ақпаратты тағы да сол жақтан білейік. Сүлікпен емдеу әдісі көптеген жылдар бойына қолданылып келеді. Бұл жәндікті ем ретінде 2-ші ғасырда пайдаланған. Мұнда емді герудотерапия деп атайды. Бұл термин латын тілінің херудина сөзінен, яғни сүлік деген мағынаны білдіреді. Қазіргі таңда сүліктердің 400-ге тарта түрі бар. Алайда олардың ішіндегі медицина сүлігі ғана емге пайдаланылады. Сүлікпен емдеу тәсілі заманауи емдеу тәсілдерінің ішінде бірінші деңгейлі орында. Оның адам ағзасына деген әсері мол. Мамандардың айтуынша, адамнан қан алу қандағы плазма құрамындағы лимфоциттердің мөлшерін өзгертеді, ал сүлік сілекейінде 40-қа жуық ферменттер бар. Осы ферменттер адам ағзасындағы қанның лимфалардың микроциркуляциясын жақсартып қалпына келтіреді. Нәтижесінде қан қысымы бір қалыпқа түсіп, адам денесінің ісінуі басылып, дерті емделеді. Ең бастысы адам ағзасындағы барлық қан айналым жүйесі қалыпқа түседі. Герудотерапияны алу үшін бірінші медициналық тексеруден өту керек, жалпы қан анализі керек, сосын УЗИ, МРТ, рентгенография сондай бір тексеруден өтіп келеді адамдар. Сосын біздер сүліктің жағы анализге, тексеруге байланысты санын санаймыз. Бір сүлік 10 килограмм салмағына саналады. Жасы үлкен адамдар болса, 1-2 сүлік төмендеу аламыз. Жалпы 60-70 килограмм адам болса, бір сүлік бір салғанда 6-7 сүлік саламыз. Ал енді қосымша жағы сахарный диабет, тағы да бір анемия кішкене төмендеу, гемоглобин төмендеу болса, я қосымша басқа аурулар болса, сол кезде жасы үлкен кісі болса, 1-2 санына түсіреміз, 4-5 сүлік саламыз, сөйтіп 10 күнде алады, арасын үзіп алады. Сүлікпен емдеудің арқасында қанның ұйғаны тарқап, зарарсыз ісіктер жазылып, иммунитет көтеріліп, зат алмасу процесі де жақсарады. Сонымен қатар бұл жәндікпен емдеу адам ағзасындағы энергетиканы қалыпқа түсіріп, көңіл-күйді көтеріп, ашу-шаңдықты басады. Адамның жұмысқа деген қабілеттілігін ашып, жыныс жолдарының да жұмысын жақсартады. Диана Танатова, арнайы желіде 103 бағдарламасы үшін. Я мінекі сүлік салдыру арқылы да тіпті жұмысқа деген шаршаңқылықты басады деп жатыр. Енді бұның өзіндік бір пайдасына және де қарсы көрсетілімдері де бар ма негізі сүліктің? Я әрине бар. Пайдасы көбірек қарсы көрсетілімдер. Пайдасы гинекологиялық ауруларда айтып өткендей, урологиялық ауруларда, хирургиялық, тер ауруларында, артериялық қан қысымдарында барлығына хиджама сияқты көп, онда пайдасы көп. Жұмысқа белсенділікті артырады дейді, ол себебі өйткені герудофаза дейтін ферментті бөлінеді. Ол қан айналымының қай жерге салынды, сол жердің қан айналымын реттеп
активность шақырады, жоғарылауын шақырады, белсенділік шақырады сол жерге. Сол арқылы, яғни, қай жерін ауырады, сол жерге деген емдіне жақсы көмектеді емі. Кері әсерлері, қай заттында шамадансыз қолданса, кері әсері тиеді ол. Сол сияқты, оның да кері әсері болады. Яғни, көп қолдан жүрсе, яғни, мысалы, косметологиялық сүліктер болып бөлінеді, яғни, ол үлкен сүліктер, яғни, терге, бет терісіне. Өзіңгі түрлерде бар, яғни, олардың? Несіне, көлеміне қарай. Бет терісіне қолданса, ол із қалдыру, кер әсері болу мүмкін. Шырам қалып қойы мүмкін, өйткені, сол үшін аңдай маман, оны таңдап салу өрік. Яғни, бетке салынатын, арнай із қалдырмайтын, тісі кішкентай сүліктер деген сияқты, сондай сүліктерді арнай салат әрі. Гинекологиялық салу кезінде өзінің арнай сүліктер болады, қауіп төндірмейтін. Я расменде, хозяин чекает на байкап братам зе, хиджама, не мисте усу сулюк салдру аркалда, биткель бетм кубини си расторв жирет. Я тут казерга ухта да, хиджама мамандару утюку. Ранеде маманда енда тандаган ухта, ниги аса мен бирумиз кира, калай тандаймиз. Кубини си пациентер, хиджама маман тандаган кизде, медициналык жанага билимине карайды. Сосын кубини си усунстар боюнча келеди. Мисалга, сиз келип жасайтын болсаңыз. Жағдайыңыз жақсарса, сіз кеңес бересіз, сол арқылы сұныстар бойынша келеді. Сертификаттарының қарайды. Әрине, ол да бір үлкен білімді талап етеді ғой. Медицина маманы болуы негізі болу керек, көп жағдайда өткені. Болған дұрыс. Өткені жаңағы асла женелері бар оның. Әрине. Аллергический болу мүмкін, анафилактик шок қатысу мүмкін. Тағы да көп асқынулары болып кету мүмкін процедура барысында. Кейбір науқастар, мысалы пациенттер, олар қаннан просто қанның өзінің қорқу арқылы психически құлау да мүмкін да. Сондай жағдайларда алғаш көмекте де көрсете білу керек. Медобразование болмаса да, медицинаның алғаш жедел көмекті меңгерген абзалар. Өйткені қызығушылық танытып оқығаннан көрі медициналық тұрғыда білімі болу керек. Ал егер де дұрыс жасалмаған жағдайда арты неге келіп соғуы мүмкін? Арты енді дұрыс тіліктерді жасамау арқылы, тіліктердің шырам қалдыру арқылы, із қалып қояды көп жағдайларды, ондайлар кездеседі көп, әркімнен алу арқылы, іздер қалып қояды, енді көп банк салу арқылы, анализде айтып өтті ғой, өйткені анализ енді көп жағдайды ешкім тапсыра бермейді, бірақ әркім біледі өзінің гемоглобин төмен екенін, мысалы. Гемоглобин төмен адамдарға көп қан алу арқылы, одан сайын нашарлатып бас айналу, гипотонияға түсіп кету мүмкін, қан қысымы төмендеп кетіп, әлсіздік пайда болу, одан жақсармай, наоборот, ол кері әсерін алып, қанағаттанбай кету мүмкін. Сондықтан процедура алдында дұрыстап кеңес беріп, біліп алған жөн. Гемоглобинін, жаңа қан қысымын, ондай адамдар өздері де көп келе қоймайды. Бірінші кеңестен кейін телефон арқылы болсын. Бұлай кенес бері арқылы кейін өздері шешім қабылдайды. Сосын қаннан қорқатын адамдарға кенес бермейміз. Қаннан қорқатын адамдарға келуге де кенес бермейміз. Мен өз басым айтам дайын болған кезде. Өйткені, өзі бір шок алып қолы мүмкін дейді. Жағдай ол шок кету мүмкін дейсіздер ғой. Сыныпты. Ал мына хиджама сүлікті алғаннан кейінгі күтім қандай болу керек? Жаңа айтып қалдық, әлсіреу болады, бас айналу болу мүмкін. Хиджамадан кейін біз денені жылы ұстауға кеңес береміз, жаңағы физически нагрузка көп жасамауға кеңес береміз. Өзіне күтім жасау керек. Бір сутка болса да, өзіне күтім қарау керек. Сосын жаңағы ашы тамақтарды, майлы тамақтарды жаңағы қолданбауға кеңес береміз. Жасалған орындарды сосын стерил деп сүртіп, арнайы пластыр жастырып береміз біздер енді кабинетте. Ол жерлерге енді жууға болады, бірақ шамалы уақыт өткен деген сол күні. Бірақ шампунмен, сабынмен тегізбеген жақсы. Химия, темеген дұрыс. Көп деген химикаттар көп, ол аллергия беріп жүрі мүмкін. Сосын оқ орны қызарып, гиперемия ұшырап, асқынулар береді өзі. Күтіні алдын, келу алдын, олар енді көп жағдайда сұйықтық. Суды, яғни, көбірек ішіп келген жақсырақ, қан жақсы шығуына, қанның сұйылуына, тойып келмей көрек тамаққа, 2 сағат бұрын тамақ ішпеген де жақсы негізі. Әрине, сонда ескеру керек жайттар бар. Таза киіммен, процедурадан кейін, киімдері инфекция, шаң түспеу үшін таза киіммен келген жақсы.
Және де байқағанымыз бойынша ересек адамдар көбінесе жүгініп жатады, аталарымыз, әжелеріміз, немесе үйде тұрған қариялар да сіздердің кеңестеріңізге жүгініп жатады, хиджама немесе сүлік алып жатады. Олардың денсаулығына қаншалықты әсер етіп жатыр? Кері әсер болып жатқан жоқ па? Жоқ, мен практикамда ондай болған жоқ. Кері әсері болу мүмкін, бірақ если дұрыс жасаса. Әрине. Енді көп жағдайда жақсарады. Үлкен кісілерде енді қарт адамдарда дзи ауру, буын ауру, асынамын артрит, артроз көп кездесетін. Варикоз кездеседі кейбірін адамдарда. Варикозға сол бола ма? Варикозға болады, но варикозға да болады тамырдың үстіне емес. Өйткені варикоздың өзі тамырдың қабаттарының бұзылуы. Тамырдың қабаттарының іркілуі. Тамыр жарылайын деп тұрған. Оған болмайды, но айналасының қан айналымын жақсартуға, шамалы жеңілдік беруге, буындарының жақсаруына істеуге болады. Сондай жағдайда көп қарттар, енді үлкен кісілерде көбіне жаңа қан қысымы мазалайтын. Қан қысымынан енді дәрі-дәрмектен шаршағасын, енді қан алдыруға да мәжбүр болып келеді сол. Көмегі тигесін, енді көбіне соған жүгінеді ол кісілер. Ұйқыға жақсы әсері тиеді. Жаңағы үлкен кісілердің қолдары, аяқтары мұздап жатады, естіген боларсыздар. Иә. Сол жерге қан айналымы нашарлайды. Қолдарында, аяқтарында сол кезде де келеді үлкен адамдар. Иә, тіпті жаз айы болса да, иә, бір тоңып жүретін адамдар болады ғой, өзі бір аяқ қолымызда тоңып, қозғалыс болмағасында мүмкін қан айналымы жүрмей жатқан болар, иә, соның барлығына да жақсы әсерін тигізуі мүмкін, иә, тигізеді. Аха, түсінікті. Енді хиджамадан, иә, денеден қан алғанда қандай да бір өзгерістер болатыны айқын ғой денемізде. Жеңілдік болады. Жаңа жұмысқа қабілеттілігі артады деді ғой, сол сияқты. Әркімнің өзінің сеніп келуіне де байланысты ғой, бір жағынан біреу кәм ем алып кетем, осыдан жазылам, жақсарам, бір нәтиже болады деп келсе, ол қарасуға да емделеді деді ғой, сол сияқты. Бірінші самовнушение, өзінің емге деген сенімділігі болу керек. Дұрыс болып келу керек, сеніп дайындалып қорықпай. Иә, психологтардың өзі айтады ғой, денсаулық психологиясы деген ұғымда бар. Өйткені менің денсаулығым жақсы, мен бәрін де жеңемін, менің барлығы менде ойдағыдай дейтін болса, әрине оның жазылып кетуге де жоғары, жазылып кету несі. Және де ал тіпті осындай мен ауруға душар болдыңыз десе, мен аурумын немесе осындай бір қалай қашан жазылып кетемін деген ойында бір күдіктер болса, керісінше сол ауру ушығып кетеді деген ұғымда сенімде бар, иә. Сондықтан да ең бірінші ол әрине біздің ойымызға, сенімімізге байланысты дейсіздер ғой, түсінікті. Енді қандай жағдайда хиджамадан кейін іздер қалады? Терең тіліктерді терең салған кезде, яғни теріні, яғни біздер қабатына бөлеміз, эпителий қабаты, дерма қабаты, майя, шел майы қабаты. Біздер тек хиджамада эпителий қабатымен жұмыс жасау керекпіз. Яғни жаңағы сезімталдық қабат дейді ғой, ыссыны, салқынды сезетін. Сол қабатына насечкілерді, тіліктерді сол қабатына саламыз. Ол кезде із қалмайды. Өйткені терінің беті күн сайын болмаса да жиі біздерде қозғалысқа, қан айналымға, сезонның ауысына байланысты жаңарып тұрады. Сол арқылы оның беті, енді қант диабеті бар адамдарда ол тері жаңаруы, яғни қант оны баяулатады да, оны жаңартпайды, яғни дұрыс жүрмей жаңаруы, жазылуы жай болады. Ал нормальный қалыпты жағдайда ол тері жазылып, шырам ешқандай қалмайды. Яғни эпителий қабатын ғана тілсек, сол жерге салсақ қана. Терең өтіп кеткен жерлерден енді із қалады. Із қалады, иә, бәрібір. Кейбір мамандар бар, қателесіп жаңағы насечкілерді жаңағы терең жасаса көбірек қан шығады деп, олай емес. Жандос айтып кеткендей, тек қана жаңағы бастапқы теріні біз деген не істейміз, насечка жасап кесіп, содан ақ қан шығады. Ағза өзі береді, әр адамның ағзасы қанша қан шығаруын өзі береді. Ол көп шығады, аз шығады, ол насечкеге байланысты емес. Сүлік салдырғанда да солай ғой, иә? Сүлікте енді олай емес. Сүлік өзі таңдайды ғой, иә? Өзі тесуінде өзі таңдайды тереңдігін, тісіне байланысты. Но өзіне керек қанды сорғаннан кейін, өзі тойғаннан кейін ол тісін айырады. Өзі айырып, өзі. Егер айырмаса, онда жаңағы тұзбен, спиртпен тигізіп айыруға болады. Ал егер де қалып қойса денеде? Қалмайды ғой. Егер салып тістеген кезде алса, негізі
болмайды дейді өйтіп алуға, но енді тісі қалып қойған жағдайларда оны естіген жоқпын, кездестірген жоқпын. Но негізінде өзі сорып болғаннан кейін тісін әлсіретеді, егер түспесе, өзі несімен жаңағы сілекейімен жабысып қалуы мүмкін. Ол кезде жайлап түртіп, қозғап, тұз тамыз жіберіп, еде сөйтіп алуға болады. Алуға болады, түсінікті. Енді хиджаманың да, сүлікті салдырған уақыт, арнайы бір уақыттар бар ма? Жаз мезгілі, қыс мезгілі, немесе таңертеңгісін түсте деген секілді. Қай уақыттарда эффектіміз ғой, бай айтқанда, өте жақсы болады. Онда мезгілге байланысты уақыты жоқ. Мысалы, хиджаманы тек қана ауыратын, шағымданатын адамдар ғана алмайды. Профилактика үшінде келіп алып жатқан пациенттер өте көп. Себебі қан айналымы жақсарады. Сондықтан ондай мезгіл бойынша, сезон бойынша ешқандай да бөлінбейді. Но хиджаманы хиджамадан кейін демалған дұрыс та. Сондықтан әбеттен кейін, мысалға, жұмыс күні емес болсын, жаңағы физически нагрузка жасап, жұмыс жасайтын адамдарға кешке алғанға жаңағы кеңес береміз. Қай жағдайды алса да жыл ұстаса болды. Денесін жыл ұстап, демалған дұрыс та. Қыс мезгілінде де әрине қиынға соғу мүмкін, дегенмен жыл ұстап күтінсе ол асқына болмайды ол кезде. Түсінікті. Енді мына артыққан денеден тек хиджам арқылы шыға ма? Сүлік пен хиджамадан бөлек. Артыққан дегенде, негізі бізде медицинада артыққан деген болмайды организмде. Ол бәрі біздің организмімізде қан. Арамған дегенде болмайды негізі. Ол токсиндерге ластанады. Ластанған, енді сондай шлактарға дейді, солған, толыққан қандарды айтамыз. Енді сол қандар... Хиджама соларды алады. Иә, сол қандарды алу арқылы ғана жаңартады. Өйткені бізде запаста қор болады, қан қоры. Қандай да бір жерден қан кеткен жағдайда организмге сезілген талақ қан бөледі, свежий қан. Ол қан организмдегі жаңағы нелерге күреспеген қан. Бактериямен, инфекциямен таза свежий қан. Сол қандарды беру арқылы, яғни жаңа ферменттер толығады. Қан айналым жақсарады сол арқылы негізі арамған деп айтады ғой қазақта. Көрермендеріміз түсінбей қалуы мүмкін ғой, өзімізде артыққан болмаса онда хиджама жасады біз қайғанда аламыз деген секілді. Жоқ, ол ластанған, артыққан бактерияға толған. Иә, сондайларды жаңарту арқылы. Арамған деген болмайды. Енді бізде қазақта айтады ғой арамған деп, но бірақ жаңағы шлактарға, токсиндерге байыған деп айтады ғой, соларға толыққанғандар. Соларды ағзамыздан алдырту дейсіздер ғой. Түсінікті. Енді мына хиджаманы әдетке айналдыру дұрыс па негізінен? Жаңа өздеріңіз айтып өттіңіздер ғой, жиі жасатуға болмайды көп жағдайда. Арты әрине ушығып кетуі мүмкін. Негізі дұрыс емес әдетке айналдыру. Жаңа профилактика бойынша алады дейді ғой, ол сүннет амалға да жатады. Жаңа екі мезгіл, жылына екі рет алу, алты ай сайын өзінің күндері бар, 17-сі тақ күндері сол уақытта пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам алған деген сондай хадистерге сүйене отырып алған жақсырақ. Но енді показания, көрсеткіштері болса, ауырсыну мазаласа адамды, содан жақсы болып нәтиже көріп тұрса, енді келет жиі алдыртуға. Но жиі оны постоянно неге айналдырған дұрыс емес. Көрсеткіш бойынша келісі болады. Кем дегенде үш ай. Кем дегенде үш ай өту керек, емнен кейін. Түсінікті. Ал мына санитарлық жағдайлар қаншалықты сақталған, әр пациент сайын сүліктер жаңартылып отыра ма? Иә, ол санитарлық жағдай бірінші орындағы медицинадағы жағдай ғой. Сүліктерді бір салынады. Сүлік салардың алдында енді өңделеді, салынатын ол жерлер. Неге сүлік өзі таңдайды, өзін тоқтайтын жерін, қай жерін сорып, өйткені ағзаға да крем, бензин иістері болса, тұз жиналған жерлер болса, олар ол жерлерге жабыспайды. Салынғаннан кейінде сүлікті бір адамға бір рет салынады. Көп жағдайдан көрсетпейміз, но оны тастаймыз, оны пайдаға аспайды уже. Ол потому что өзінің ферменттерін беріп тастады адамға, организмге. Берді де қанын сорып алды, өзінің тамағын алды. Уже оны арнайы жәшіктерге тастаймыз. Тұзға тастау арқылы кей жерлерде құстырып көрсетіп атады ғой енді. Олай да болады, но бірақ қайтадан біреуге салу ол өте қате зат негізі. Дұрыс емес әрине. Ал сүліктерді негізінен қалай сақтайды? Сүліктерді сақтау олар салқын жерлерде активтілігін, белсенділіктерін жоғалтады. Көп жағдайда енді холодильникте мөлшері көп болса сүліктің, салқын температурада сақтайды. Яғни олар активтілігін жоғалтып, баяу ұйқыда болған жағдайда ұйқыда болады.
ал пациентке саларын алдында бір сағат бұрын болсын, 40 минут бұрын болсын, жаңа сол температураға суды да, сүлікті де, немесе алмастырып суды үйретіп алу керек сол температураға. Сол кезде оның жаңа белсенділігін арттырады да, оның сору қабілеті де жоғары болады. Ал салқыннан кезде ол уже жабысуын жабысып тістеуі мүмкін, но бірақ сору қабілеттілігін баяу болады. Ол кезде ұзақ болып кетеді да процедура. Негізі 40 минут, жарты сағат 40 минуттың арасында болатын процедура ғой. Ол сору несі ұзаққа, бір сағатқа, бір сағаттан көп. Түсінікті. Иә, қазір әлеуметтік жерлерден де байқап жатырмыз ғой. Судың ішіне сүліктерді тастап жіберіп, өздері отырып деген секілді сол емдомды ала береді. Негізінен өз еркімен бұл емдомды жасаған дұрыс па? Сүлік салдыру қаншалықты? Өз еркімен, егер жаңа маманнан сұрап салатындар болады ғой. Иә. Өзі алып, мысалы, қатты шығынданғысы келмейтін жандар, возможно, мүмкіндік болмайды кейбір науқастарда. Болады, но енді күту керек сүлікті де, қарау керек, суын алмастыру керек, же өткен ол қабатын, сілекей қабатын тастап суды ластайды басты, көбірек. Сол арлы суын алмастырып, же алмастырып тұру керек. Сол кезде енді салуға болады. Бір салып енді маманнан көреді ғой. Содан кейін енді сол нүктелерге жүргізуге болады процедураны салып өздігінен. Енді жаңағы қорықпайтын болса, егер де қорқатын болса, ол да енді шамалы адамға түрі қорқынышты болып көрінеді негізі. Емдік қасиеті бар екенін білсе, уже қорқынышын жояды ғой. Иә, өйткені көптеп таралып жатыр ғой қазіргі таңда да. Иә, қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Біз бүгін хиджама және де сүлік салдыру денсаулыққа қаншалықты пайдалы және де кімдерге салуға болмайды деген сұрақтар төңірегінде әңгіме өрбітіп жатырмыз. Және де біздің WhatsApp желісіне де сұрақтарыңызды жолдай берсеңіздер болады. Және де алғыстарын білдіріп жатқан көрермендеріміз де бар екен. Дәрігерлер өте жақсы жауап беріп жатыр. Алғысымызды білдіреміз деген алғыс хаттар да бар екен. Және де өздеріңізді толғандырып жүрген сұрақтар болса да жолдай берсеңіздер болады. Қымбатты көрермен, аудио немесе хат түрінде де барлығында оқимыз. 22-11-55 байланыс нөмірі қызмет етеді. Және де экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды жолдай берсеңіздер де болады. Енді мына жаңа айтып өткендей варикоз кезінде иә хиджаманы салуға болады дедік. Ал сүлікті салуға немесе басқа да жаңағы көптеген ауру түрлері бар ғой, гипертония иә, қан қысымы кезінде де сүлікті салуға болады. Сүлік жаңағы өзінің ферменттері дедік қой, жаңағы гирудин ферментінің арқылы жаңағы глютоза фаза дейтін ферменттер бар. Сол ферменттерді жіберу арқылы, яғни біріншіден жаңағы екінші фермент жіберу арқылы сол жердің жұмыс жасау қызметін жақсартады. Екіншіден гирудин ферментін жіберу арқылы қан жүруі, қанның ұюын алдын алады, қан сұйылтады деген мәселеде. Жаңа варикоз кезінде дегеніміз салуға болады, өйткені тамырдың үстінен салуға болмайды, өйткені оның жаңағы тісі хиджамадағыдай терінің беткей қабатын алмайды, өйткені терең кетеді. Ол варикоздағы жаңағы зақымдалған тамырға тесіп жету мүмкін оған. Тамырдан тікелей соруы мүмкін. Ол негізі пайдасы, зияны көбірек, өйткені ол өзі зақымдалған жаңағы қабырғасы мүжілген тамыр ғой енді. Оған жеткізбеген жақсы. Ана айналасына, соны тамырдың айналасына жетпейтіндей, варикоз кезінде көрінеді ғой қан тамырлары, айналасына салуға болады. Гипертония жаңағы артериалдық қан қысымы кезінде де салуға болады. Ода да оның да қызметі жаңағыдай, жұмыс жасау қызметін жақсартады. Қай жерге болса да қан айналым жақсы болса, қай органда да ол жердің жұмысы жақсарады. Қан айналмаса дұрыс, яғни ол жерде уже қан айналым реті болмағасын баяу болады да қызметте. Сол үшін ол жер жай жұмыс жасағасын ол организмге зақым келеді. Жаңағы гипертония кезінде гирудин ферментін жібереді да қан айналым ретін жаңартады. Артериалдық қан қысымы төмендейді, ол кезде свободный жүйкесін ұйылмаған қан болғасын оның алдын алады. Жаңағы инфаркт миокардтың, инсульттің алдын алады, яғни тромбтардың алдын алып сол арқылы, яғни өзінің ферментімен көмектеседі ол. Пайдасын тигізеді да. Түсінікті. Енді мына сүлікпен иә хиджаманы негізінен қатар алған дұрыс па? Немесе қайсысы пайдалырақ, қайсысын алғанымыз дұрыс болады біздің ағзамызға? Екеуінде де енді пайда бар, қайсысын жасаса да. Енді әркімнің таңдауына, әркімнің несіне, диагнозына, жағдайына байланысты предлагать етеміз. Мысалы біреулер хиджама алғысы келеді. Кейбір жандар енді үлкен кісілер көбіне қант диабетімен ауыратындар,
давлениемен ауыратындар гирудотерапияны алған жақсы. Өйткені ол тікелей қанмен жұмыс жасағасын, тікелей венозный сілекей бөлетін болғасын, жаңа аурулардың алдын алады, жаман аурулардың. Инфаркт, инсульт, қан қойылуының алдын алып жатты. Үлкен кісілерге негізі гирудотерапияны ұсынамыз. Хиджамада зиян жоқ негізі. Гирудотерапия бұл сүлікпен емдеу. Тіпті басқа да салып жататын сәттері болады, шаштың араларына деген секілді. Ол да бір керосин тигізбейді? Жоқ, керосин тигізбейді. Тек керосин жаңағы қан ауруларымен ауыратын науқастарға ғой. Қан ұйымайтын, қан тұтқырлығын жоғалуы, плазмаларының дұрыс болмауынан сол кезде ғана қарсы көрсеткіш. Қалған жағдайда барлығына болады салуға. Түсінікті. Менеке хиджама алмас бұрын біз ескеру керек дүниелер не нәрселер? Біріншіден, екіншіден бұл ара жігін ажыратып берсек. Нені ескеруіміз керек? Қандай аурулардың алдын аламыз? Дайындалып келген дұрыс жаңағы. Шомылып, ертерек тамақтанып, 2 сағат, 3 сағат бұрын жаңағы су ішіп, ниеті дұрыс болу керек, сенімен келу керек. Ниеттеніп, сеніммен келген адамға өте пайдасы жақсы. Профилактика үшін келіп алатын адамдарға пайдасы өте жақсы тиеді. Қан қоюланып кетпеу үшін, мысалға, 80% аурулардың көбісі қан қоюланғанына байланысты. Сондықтан соны алдын алуға өте жақсы көмектеседі хиджама. Қан қысымы жоғарламау үшін, энергиясы болу үшін, жұмыс қабілеті жақсы болу үшін, ұйқысы дұрыс болу үшін, сондай ауруларға. Түсінікті. Ал сүлікті алмас бұрын, нені ескеруіміз керек біздер? Сүлікті алмас бұрында сол жағдай бар. Тамақтануды алдын ала, майлы, ащы тамақтар жеп келмеген ауызаларақ. Сосын сүлік салам деген орындарға крем жаңағыдай тұзбен, яғни ысылап ататындар болады. Мысалы, көбіне буын ауырлатында тұзбен ысылайды, сосын процедураға келгісі келеді. Ондай жағдайда ешқашан сүлік тұрмайды. Тұз жағдайған жағдайға, крем жағылған жерлерге жағымсыз иістер, иістулар себілсе, ол жерге сүліктер тұрмайды. Сүліктер ол жерге жабыспайды. Иістен, нелерден олар даже көп жағдайда бензиннің иістері болса, олар банкіде тұрып та иістен өліп кетуі мүмкін. Или белсенділігін жоғалтып алады. Сол көрсеткіштері, ештеңе жақпай, тазаланып келген абзал. Бүгінгі күнде хиджама алу үшін тек қана үлкен қарт адамдар келмейді. Жастары 20-дан кеткенде өз адамдар келіп, өз денсаулықтарын ойлап жатқан адамдар келеді. Бұрын бізде хиджама болмағасын көбісі білмейтін тұғын. Қазір, мысалға, шетелдерде, мысалға, Ресей мемлекетінде болсын, Қазанда болсын, хиджама, Сауд Арабияда өте, мысалға, Арабский Эмираты да бізде, бізде өте популярды. Көп танымалы. Көп танымалы, көп танымалы, интернеттен қарады, көбісі келеді жасына қарамай. Остеохондрозбен көбісі келеді, қан қысымы жоғары адамдар. Жас адамдарда уже варикоз, варикозға байланысты, аллергия сезоны өте көп келеді пациенттер. Бас ауруы көпісін, шаш түсі өденде жақсы, басқа банкі. Шаш түсі өденде алдын алуға бола ма, негізі? Басқа банкі қойу арқылы, мысалға, өте тұр жақсы көмегі бар. Түсінікті. Енді сүлік салдырғаннан кейінде күтімді аса қажет ететін дүние ғой. Қанша уақыт аралығында қолданған дұрыс болады және де күтімі қандай? Күтімі сүлік салынғаннан кейін ол 2 сағат және одан да көп, 48 сағатқа шейін өткені гирудин терапиясын, гирудинді жіберген деген, ол жерде қан сұйылу процесі көп болады да. Сол жерден қан бөлінуі мүмкін. Енді ватный дисктермен, салфеткалермен қанның жауап береміз негізінде. Қан көп жағдайда ағатты, тесілген орнынан, тістеген жерден. Өйткені одан қорқатын ештеген жоқ, өйткені ол өзінің қызметі сондай. Гирудин жібереді, гирудин ол қанды сұйылыпты. Ол жерге тромбоциттердің шоғырланып бітеуі баяу болады. Өйткені организмде гирудин айналып кеткендіктен, ол асыла және тоқтамайтындай қан шықпайды. Қан білініп, кішкентай-кішкентайдан білінуі мүмкін.
Болатын жағдайлар осы, күтіну керек, орындарын тазалау керек, жаңағыдай химикаттар тигізбеу керек, сабын, нені бастапқы жарап бітергенше жолатпаған жақсы. Дұрыс тамақтанудың өзі, иә, иммунитетті көтеру үшін, иммунитет әлсіреп кетуі де мүмкін ғой, бойымыз әлсіздік билеп қалуы мүмкін, өйткені қаншама қанда сорады дегенде, және де жемшедіктерді пайдалану, дұрыс тамақтану, сұйықтық, су, сорпа, немесе шырын деген секілді құнарлы тағамдарды жеген әлдеқайда абзал. Иә, жеген абзалырақ, но бір ескеретін жағдай, сүт сүтті тағамдарды жемеген жақсы. Өйткені сүттің құрамында сүт қышқылы көбірек, ал герудин бастап уақытта сүт қышқылымен бірге араласпаған жақсы. Сол үшін сүтті тағамдарды алғашқы уақытта шектейді. Жемшедіктерді витамин, сұйық тамақтар, су болады. Түсінікті. Біздің редакциямызға хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайықшы. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Иә. Менің сұрағым, қаназдық кезінде хиджама салдыруға бола ма екен? Не кезінде? Естідіңіз бе? Қаназдықпен ауырам, анемия мен. Қаназдық кезінде дейді, иә? Қаназдық ауруында. Қанша анемия көрсеткіші қанша сізде? Қаназдық кезінде негізі салмаған жақсы, абзалырақ. Өйткені оның өзінің гемоглобин анемияға, яғни оның дәрежесі бар ғой, анемияның бірінші, екінші деген. Қай дәрежесі болғанда да енді мықты осложненный асқынған түрі болса салмаған жақсы, ал енді жеңіл дәрежелері болған кезде мөлшерлі банкілер арқылы салып болады салуға. Асқынған кезде енді салмаған жақсырақ. Дегенмен көтеріп, ең бірінші соған жұмыс жасаған. Иә, әрине, бірінші, бірақ анализ тапсырып, иә, дәрігердің гемоглобинін әрі өзің гемоглобинін біледі. Қазір норма, ер кісілерде 140. Көрсеткіші 140 болу керек. Одан төмен болса, көтеріп, тамақтанып, пациенттің түр әлпетіне қарап та білуге болады. Күнде анемия. Тәжірибелеріңізде осы бір хиджаманы немесе сүлікті салдыру арқылы емінен айыққан жандар болды ма? Алысын білдіріп, немесе керісінше маған ешқандай әсері тиген жоқ деген жандар да кездесті ме? Енді жұмыста болғасын екеуі де кездеседі. Бір адамдары жақсы жағынан алады, бір адамдар негативін тастап кетеді деген сияқты. Но көп жағдайда енді пайдасы тиіп, жақсарып кеткен алғыстар шүкір бар. Но енді ондай жағдайларда болып тұрады. Енді әркімнің өзінің несіне байланысты, енді ниетіне байланысты. Мүмкін енді ол заттан шипа емес шығар. Но жалғыз шипаны тек сол хиджама сүліктен емес, но біздер медицина маманы болғасын, дәрігерлік кеңесті де алу керек, дәрілермен де емделу керек. Мысалы, инфекционный болезньдердің асқынған түрі болса, ол хиджама бір себебі болуы мүмкін. 20%-ына көмектесу мүмкін, оны қалған противовирус препараттармен енді өзінің ауруына байланысты назначение дәрігері береді енді нұсқамасын. Түсінікті. Бізге байланысқа қосылған тағы бір көрермен бар екен. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Иә. Менің бүйрегім ауыратын еді. Хиджаманы қандай нүктелерге салдыруға болады екен? Қандай кеңес білдіреді екен? Бүйрегі ауырады екен, қандай нүктелеріне салуға болады? Хиджаманы, иә? Айта берсеңіздер болады. Бүйрегі ауыратын, оның біріншіден жаңағы тексеру керек. Тексеріп, анализдерін тапсырып, содан кейін УЗИ түсіру керек. Иә, оны сондай әдіспен біріншіден бақылап, сондай еммен емдеп көру керек. Әрине, оның арнайы бір нүктелері де болады ғой, сүлік салғанда. Әрине, болады, иә. Өз атлас точкалары болады, нүктелері. Жаңағы айттық қой, көбінесе бізде остеохондроз, бас ауруы. Мысалы, айтып кетті грыжадан деп, грыжадан хиджама емделмейді. Грыжасы бар адамға, иә. Вообще хиджама қоймаймыз. Ол қате. Біз сразу айтамыз, онкология ауруы емделмейді. Қан, жаңағы инфекция, гепатит Б, С, ондай адамдарға қоймаймыз. Жаңағы грыжасы бар адамдарға хиджама мүлдем болмайды. Иә, тағы қандай ауруларға шектеу қойылған? Аллергиясы бар дедіңіздер, иә? Аллергиясы бар науқастарға, оларға алуға болады. Өйткені қан айналымды реттеуге жақсартады олар негізі. Бүйрек ауруы деді ғой, ол бүйрек ауруында өзінің нүктелері бар. Оны науқас ауырсын пациент келсе, оны атлас арқылы, көрсету арқылы сол жерде негізі оның причинасын анықтау керек. Өйткені ол УЗИ-ден де қарау керек. Өйткені почечный жеткіліксіздік, бүйрек жеткіліксіздігі деген ауру бар. Ол ауруға ұшырап баратса, егер оның дереу алдын алу керек.
почти недостаточно, но медицина, да. Хронический айналып кетпеу үшін, острый кезінде, жедел кезінде, созылмалын алдын алу керек. Ол тек хиджамадан бүйрек ауру емделіп кетпейді, 100%. Жай ғана алдын алып, немесе белгілі бір аурулардың алдын алуы ықпалын тегізу мүмкін дейсуға дегенмен, дәргердің көмегіне жүгініп, кеңесін алып, тексеріліп, әбден содан кейін барып, осы хиджама алғанда, ол әрине сіздер жаңа белгілерінде бәрін атап көрсеттіңіздер. Енді біздің көрермендерімізге сәл ғана уақыт қалған екен, өздеріңіздің дәрігерлік кеңестеріңіз болсын. Нені ескергеніміз жөн? Қазіргі күні дені сау болу үшін, жаңағы жұмыс қабілеті жақсы болу үшін дұрыс тамақтану керек. Дұрыс тамақтану керек, көбірек су ішу керек. Соға көбісі суды да дұрыс ішпейді, судың да кері әсері бар. Суды дұрыс ішу керек, таза су болу керек, фильтрдан болсын, қайнаған су болсын. Сосын өз салмағына байланысты ішу керек. Сосын суды жалпы кеңес берем, сағат 4-ке дейін ішу керек. 4-ке кейін ішсе, ол жаңағы почкамызға кері әсерін тигізеді. Суды жайлап-жайлап, мысалға салмағы 60-70 килограммдық адамдарға мысалға 2 литр суды таңертеңнен сағат 4-ке дейін ішкен абзал. Жаяу жүру кеміне 5 километр күнделікті жаяу жүріс болса, жаңағы спортпен айналса, шұғылданса, жаңағы қандары қойылынбайды. Иә, пациенттерімізге, көрермендерімізге қандай жағдай болса да, бірінші дәрігерге барып кеңес алып, дәрігерге жүгінуін айтамыз. Біздер себепшісіміз енді қандай да емнің, емді, шипаны беретін Аллах тағала. Ауырмай тұрып, ауырмаудың жолын іздеп айтамын. Түсінікті. Рахмет, үлкен алғысымызды білдіреміз. Өздеріңізге білікті, білімді мамандар көп болсын дейміз. Ендеше, қымбатты көрермен, расымен де дедіңізде бір сырқаттың байқалғанын болған байқасаңыз, міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгініңіздер, ешқандай қорықпаңыздар, барып кеңесін алыңыздар. Және де өзімізді күтініп жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болайық. Осымен желдер жүріс бағдарламасы тәмам.